Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Осыдан бір ай бұрын жол бойында үсті-үссіз жоғалған КамАЗ жүргізушісі әлі күнге дейін табылған жоқ. Жақындары тергеу амалдарының тиісті деңгейде жүрмей жатқанын айтып, арнамыздан көмек сұрады. Бүгін әйелдерді зорлық-зомбылықтан халықаралық қорғау күні. Біздің тілшілеріміз тағдыр тауқыметін тартқан жандармен тілдесіп қайтты. Қарағанды облысы ішкі істер департаменті спайс түріндегі есірткі затын сатқан азаматты құрықтады. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру іс-шаралары барысында қаламыздағы түнгі клубтардың бірінде DJ болып қызмет істейтін 27 жастағы азамат ұсталды. Осыдан бір ай бұрын жол бойында үсті-үссіз жоғалған КамАЗ жүргізушісі әлі күнге дейін табылған жоқ. Жақындары тергеу амалдарын тиісті деңгейде жүрмей жатқанын айтып, арнамыздан көмек сұрады. 35 жастағы Виктор Оленбург Жезқазғаннан Павлодарға түсті металл тасымалдап бара жатқан жерінен ғайып болған еді. Қазанның 21 күні Жезқазған қаласынан шыққан Виктор Оленбург соңғы рет жұбайына Атасу кентінен қоңырау шалып, 23-де үйге оралатынын хабарлаған еді. Бірақ содан бері қоңырауға жауап бермей кейін тіптен жоғалған. Қарағанды облысына аттанған Виктордың ағасы мен бастығы полиция бөліміне оның жоғалып кеткендігі туралы арыз жазыпты. Көп ұзамай азаматтың тізгіндеген көлігі Теміртау қаласының маңынан табылған. Көлікті аңғарған такси жүргізушісі КамАЗ-дың оталғанын айтты. Виктордың жеке киімдері, құжаттары бәрі көліктің ішінде болды. Тек өзімен тасымалдап бара жатқан түсті металдың болмағанын айтты. Ал ішкі істер департаментіндегілер іске қатысты тергеудің жүріп жатқанын айтып отыр. Қазіргі кезде жоғалған жігіттің үстінен іздеу жарияланыпты. Азаматтың жоғалып кеткендігі туралы ақпарат Қарағанды облыстық ішкі істер органдарына сотқа дейінгі тергеп тексерілудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Қазіргі таңда полиция қызметкерлерімен іздестіру шаралары жүргізілуде. Ал бір ай бұрын жоғалған азаматтың жақындары Викторды өз күштерімен іздестіруге кірісіпті. Тіпті оқиғаға қатысты маңызды ақпарат бергендерге сыйақы береміз деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал бүгін әйелдерді зорлық-зомбылықтан халықаралық қорғау күні. Еліміз бойынша осыдан 2 жыл бұрын бастау алған қазақстандық бизнес өкілдерінің жобасы жаралы жандарға демеу болуда. Нәтижесінде бүгінде 1000-нан астам бала жетімдер үйіне жол тартпай аялы алақанда ананың қасында. Біздің тілшілеріміз тағдыр тауқыметін тартқан жандармен тілдесіп қайтты. Қарағандыдағы жас аналар дағдарыс орталығы түрлі тағдырлар тоғысқан жер. Барар жер басарта оғалмай баласын құшақтап далада қалған жандар осы орталықта мекендеуде. Жасы 20-дан енді асқан Маликаның аталмыш орталыққа келгеніне 10 шақты күн болған. Жүзінде күлкі төгіліп, бақыттың да ізі жоқ жас ананың қайғы-мұңы бір басына жетерлік. Әке шешесі қайтыс болған, туған туыстары жоқ Малика тағдыр тауқыметін көп тартқан. Ақыр соңында маскүнем күйеуі мен қайын жұртының қорлығы, одан қалса қол жұмсағандарына шыдамаған ол екі баласын құшақтап үйден қашып шыққан. Малсың дейді, сен ешкім емессің дейді маған. Балалар тастады кет дейді, қайда кетем мен балаларым? Сонымен балама еще бетіп күшік қып ұстайды, арақ ішкізе, темекі шек, ұстатқызат қолына етіп, дұрыс па? Ол дұрыс емес қолындай, тәрбиен маған қажет жоқ деп. Ауыр тағдырын камераға жасырмай тура айтқандардың бірі Лилия Тоқпаева. Жетімдер үйінің түлегі оқу бітіргеннен кейін баспанасыз далада қалған. Оның үстіне жүктілігі де бар. Лилияға жан ашыған қайырымды жандар Қарағандыда жас аналарға қол ұшын беретін дағдарыс орталығының бар екенін айтады. Теміртаудан Қарағандыға келген бойжеткен осы орталықта босанады. Қазір жетімдер үйінің түлегі ретінде үй алу кезегінде тұр. Алайда 7 жыл бойы кезек алуға жылжымаған. Орталықта мұндай жандар 1,5 ғана жыл тұруға құқылы. Одан кейін мұндай жандарды алда тағы да күңгірт болашақ күтіп тұр. Беременная пришла сюда на 7-м где-то месяце. Мен орталыққа жүктіліктің 7-ші айында келдім. Мұнда 1,5 жыл тұра аламын. Алайда бұл жерден шыққаннан кейін жас баламен қайда барарымды білмеймін. Маған әкімдіктегілер бір бөлмелі пәтер әзір салынбайды, сондықтан тосыңыз дейді. Статистикалық мәліметтер бойынша мұндай оқиғалар еліміздің түкпір-түкпірінде мыңдап саналады екен, ал 10 мыңға жуық бала жетімдік зардабын тартады екен. Орталық қызметкерлерінің айтуынша, өмірге еш бейімделмеген жандар тез сынғыш келеді, сондықтан олардың алдағы өмірлері жарқын болу үшін жас аналарға түрлі мамандықтар оқытылады екен. Женщины молодые мамы. Бұнда жұмыс істеген кезде байқағаным, жас аналар өте төзімді, сабырлы екен. Әр қайсысының да өз қиыншылықтары бар. Отбасы болғаннан кейін оны саналы түрде құру қажет. Себебі ең бірінші кезекте бала анасын көп іздейді. Ал анасының балаға қарайтын шамасы болмаса, міне сол қасірет. Мен жас қыздарға, болашақ аналарға қателеспеңдер деп қана айтқым келеді.
Бүгінде қазақстандық бизнес өкілдерінің бұл жобасы тағдырдың теперішін көрген жасаналарға үлкен қолдау болуда. Еліміз бойынша 27 қаладан ашылған орталықта жүздеген әйелдер өмір сүріп жатыр. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық мәслихаттың тұрақты комиссия отырысында Жезқазған қаласының бас жоспары талқыланды. Мысты шаһарда бүгінде 85 мыңға жуық халық тұрады. Қаланың аумағы 2000 шаршы шақырымдай. Жиын барысында жергілікті әкімшілік қызметкерлер мен сәулетшілер өздерінің қаланы өркендету жоспарларымен таныстырды. Қала әкімі орынбасарының айтуынша, жоспар бойынша шаһардың солтүстік батыс аумағында бос аумақтарға тұрғын үйлер салынбақ, ал орталықта орналасқан кеңгір және оңтүстік алаңдарында өнеркәсіп ошақтары кеңейтіліп, қосымша абаттандыру жұмыстары жүргізілмек. Сонымен қатар, заманауи агроөнеркәсіп кешенін құру, азық-түлік өнімдерін өндіретін кәсіпорындар мен сауда орындарын дамыту, түсті металдар кенішін игеру сияқты жобалар да бар. Бас жоспар бойынша транспорттық жолдар магистралды аумақ солтүстік батыста жүргізіледі. Онда ең бірінші құрылыстар жалғасып, жолдар жөнделу қажет. Атқарылған жұмыстар сала мамандарының белгілеген жобасымен орындалады. Жезқазған өңірі облыстың ауқымды өндіріс аймақтарының бірі. Бүгінде шаһарды абаттандыру бағдарламасы 2020-2030 және 2035 жылдарға арналған. Қалада кеңгір су қоймасы бар. Мысты өлкеге автомобиль, теміржол, әуе транспортымен қатынауға болады. Жезқазған бейнеу теміржолы 2016 жылы аяқталуы тиіс. Көшелердің аралығын транспортпен жалғауды алғашында 35 шақырым, 2030 жылдары 58 шақырымға дейін ұзарту көзделуде. Саябақ пен қала ішіндегі алаңдарды және су қоймасының айналасындағы демалыс орындарын кең көлемде көріктендіру жобалары да жасалған. Тұрғындардың 94% орталықтандырылған су жүйесімен қамтылған. Көшедегі колонкалардан 6% халық су алады. Жезқазғанда екі орталықтандырылған кәріз жүйесі бар. Оның 92% халық пайдаланады. Теплодефицит города будет покрыт за счет этой машины, восьмой машины. И планируется еще и другое развитие. Мы с ними разговаривали. У них дальнейшее развитие ТЭЦ-1. Они еще дальше хотят и электрическую мощность развивать, и тепловую. Қалада орталықтандырылған және жекеменшіктегі жылу қазандықтары халыққа жылу үлестіреді. Электр желісін таратушы негізінен Жезқазған жылу энергия орталығы және Қарағанды ГРЭС 2. Болашақта жылу орталығы кеңейтіліп, барлық тұрғындарды жылумен қамту жоспарлануда. Оған қоса әлеуметтік нысандар, білім беру, денсаулық сақтау, спорт ғимараттары мен туризм, демалыс және ойын-сауық индустриясын дамыту бағдарламаға енгізілген. Инфраструктура, все строительство. Инфрақұрылым, барлық құрылыс, жаңа аудандарда тұрғызылатын үйлер, әлеуметтік нысандар салу, жер телімдерін бөлу барлығы бас жоспар бекітілген соң ғана қолға алынады. Мердігерлер, құрылысшылар бар жұмысты осы бас жоспар бойынша ғана жүзеге асыра алады. Мәслихаттың тұрақты комиссия мүшелері қаланың даму жобаларын бекітуді қолдады. Депутаттар жоспарланған бағдарламаға қаржыны тиімді пайдалану, су құбырларын тартуда алыс қашықтықты есептеу қажеттігін де ескертті. Қарастырылған жоба сессияда бекітіліп, тиісті органдарға жөнелтілмек. Жаңабек Нарып, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ал қалалық әкімшілік қызметкерлері шаһарда ұрлықтың көбейгеніне алаңдап отыр. Сондықтан шенеуніктер халыққа бұзақылардың алдын алу үшін жеке күзет агенттіктеріне жүгінуге кеңес береді. Заңды және жеке тұлғалар өз мүліктеріне тек бір ғана құжат арқылы сақтап қала алады. Қалған істі фирма өкілдері өз мойындарына алады деген. Күзету агенттіктері бейне бақылау камераларын, ақпарат тарату жүйесін, өрт дабылын орнату қызметтерін ұсынады. Халыққа тек кеңсеге келіп, келісім шарт жасатса болғаны құрал жабдықтарды тегін орнатып береді екен. Ал тұтынушылар тек абоненттік қызметтер үшін ғана төлейді дейді агенттік өкілдері. На данный момент по системам біздің ұсынып отырған қызметтеріміз өте ыңғайлы. Аталмыш жүйелер арқылы тапсырыс беруші өзінің үйіндегі жағдайды жердің кез келген түкпірінен отырып ғаламтор желісі арқылы бақылай алады. Күзету агенттіктерінің өкілдері арнайы құрылғылардың арқасында ұрыларды санаулы секундтарда құрықтайды екен. Ал олай болмаса бұзақыны бақылау камералары жазып алған видеолар арқылы табуға болады дейді. Электр жүйесінен ажыратылғанмен дабыл жүйелері 12 сағат бойы жұмыс істей береді. Жедел атқару тобы оқиға орнына келіп, заң бұзушыны қолға түсіреді. Тапсырыс берушіге полиция қызметкерлерін шақыртуға ұсыныс жасайды. Қазіргі кезде Қарағанды бойынша жұмыс істеп жатқан осы тектес 10 агенттік бар, бірақ компанияның қызметтерін көпшілік пайдалана қоймайды екен. Көмегімізге тек мүліктері ұрланғаннан кейін ғана жүгінеді дейді. Рамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысы ішкі істер департаменті спайс түріндегі есірткі затын сатқан азаматты құрықтады. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру іс-шаралары барысында қаладағы түнгі клубтардың бірінде диджей болып қызмет еткен 27 жастағы азамат ұсталды. Күдіктіні тәртіп сақшылары мен Арлан арнайы мақсаттағы жасақ қызметкерлері қаладағы сауда орындарының бірінің маңында кезекті есірткі затын сату кезінде ұстаған. Сатып алушының рөлін жедел уәкілдердің бірі ойнапты. Ұсталған азаматтан көгілдір ұнтақ салынған капсула және қағазға оралған ашық түсті ұнтақтар табылған. Сараптама қорытындысы бойынша тәркіленген заттар привалерон психотроптық затының көшірмесі екендігі анықталды. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында полиция қызметкерлері мен 27 жастағы қала тұрғыны ұсталды. Ұсталған азаматтан ұнтақ тәрізді заттар тәркіленді. Бүгінгі таңда ол уақытша ұстау изоляторына қамалып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қылмыстық кодекстің аталған бабы бойынша ұсталған азаматтың кінәсі дәлелденсе, дүние мүлкін тәркілеу арқылы 15 жылдан 20 жылға дейін немесе өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тұрғындардың назарына Қарағанды қаласының ішкі істер департаменті хабар береді. Қаламызда бірнеше ұрлық жасады деген күдікпен 22-27 жас шамасындағы жігіт іздестірілуде. Күдікті дәріханалардағы қоймада сақталған көлемді медициналық тауарларды аламын деген сылтаумен сатушы жоқ кезде кассадағы ақшаны жымқырған. Аталмыш адам туралы ақпарат білетін барлық тұрғындарға 102 немесе ішкі істер департаментінің кезекші бөліміне 40 70 40 44 2070 нөмірлеріне хабарласуын сұраймыз. Қаламызда тұңғыш президент күніне орай Назарбаев оқулары ұйымдастырылды. Жайық Бектұров атындағы жасөспірімдер кітапханасы аталған сайысты өзге мәдени ошақтармен желілік байланыста онлайн түрінде өткізді. Аталмыш шараға тіпті Батыс Қазақстан облыстық кітапханасы да ғаламтор арқылы қатысты. Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасы бұл шараны тұңғыш президент күніне орайластырып отыр. Ұйымдастырушылар мұндай инновациялық бастама дәл осы айтулы күннің қарсаңында ғана өткізіледі дейді. Бұл шара жастардың азаматтыққа, отанын сүюге деген құштарлығын арта түседі дейді олар. Жастарға бұл деген өте қызықты. Ең басымен бірінші басқа облыстағы балалармен, өзінің замандастарымен, бірге оқитын енді курстас болсын, класстастары болсын, өздері ең басымен осындай үлкен аудиторияның алдында өзін ойын салатындай. Онлайн режимінде аталған кітапханамен қатар Теміртаудағы тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығы, қаламыздағы Әуезов атындағы орталық кітапханасы және Батыс Қазақстан облыстық кітапханасы қатысты мәдени ошақтар елбасының өмір жолымен таныстыра отырып, оның ұстанымын көпшілікке насихаттады. Онлайн жүйесі арқылы байланысқа шыққан оларды мұндағы қатысушы студенттер мен мектеп оқушылары тыңдады. Жастар үшін әрине қазіргі кезде жаңа технология заманы болғандықтан кейін қазіргі кезде ешқандай жастардың көбісі кітап оқымайды. Сондықтан осы кітапхананың ұйымдастырып отырған осы іс-шарасы бізге үлкен сабақ болып қалыптасуда. Кітапханашылардың айтуынша, мұндай жиындар оқушылар мен студенттердің өзара пікірлесу алаңын құруға мүмкіндік береді. Осымен үшінші рет өткізіліп отырған әдеби шараға алдағы жылдарда басқа өңірлердегі кітапханаларды қатыстыру жоспарланған. Нұрлат Қонысбайұлы жазға бас, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде инженеринг және инновациялық технологияларды дамыту мәселелері талқыланды. Шетелдік профессорлардың қатысуымен өткен ғылыми конференция Қарағандыда алғаш рет ұйымдастырылды. Ғалымдар оқу орнының магистр, докторанттарымен бірге өздерінің бай тәжірибелерімен бөлісті. Конференция ағылшын тілінде стандартты кестеден ерекшелі үлгіде ұйымдастырылды. Ғылыми жиында ондаған минуттық баяндамада қызығушылардың сұрақтары да болған жоқ. Қатысушылар тек дәрісті тыңдап, өздеріне керегін ғана алды. Гонконг университетінің факультет директоры доктор Дэниел Черчилль Skype арқылы конференцияны ашып берді. Шараға ағылшын тілін игерген 500-ден астам маман қатысты. Значит, у нас бізде магистранттар мен докторанттар конференциядан кейін инжиниринг саласындағы өздерінің зерттеу жұмыстарын түсіндіріп өтеді. Содан соң дөңгелек үстелде өзара пікір алмасады. Шетелдік ғалымдар Қармытудың оқытушыларына инжиниринг саласындағы өздерінің зерттеу жұмыстарымен таныстырып өтті. Жиын барысында Қармытудың магистранттары мен докторанттарына шетелдік ғалымдар дәрістер оқыды. Олар көшбасшылық қасиеттері мен өз кәсібін дамыту жөнінде пікірлерін ортаға салды. Білімгерлер өздерінің зерттеген еңбектерін қалай қолдануды және одан қаржы табу жолдарын үйренді.
онлайн арқылы бізде талқылама сұрақтар өткізіледі. Одан кейін мастер-класс ол біздің Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің оқытушыларының өткізілетін сабақтар болып есептелінеді. Негізінен біздің университет тек қана ағылшын тілінің дамуына ғана емес, сонымен қатар басқа да шет тілдердің дамуына көп үлес қосуда. Мұндай шаралар университетте үнемі ұйымдастырылады. Магистранттар мен оқытушылар инжиниринг саласын заманауи үлгіде өркендетуде көптеген мағлұматтар алды. Шара аясында жас мамандардың ағылшын тілін еркін меңгеруіне жағдай жасау көзделді. Жаңабек Наров, Олжас Қабас, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздағы суретшілердің есеп беру көрмесінде белгілі қылқалам шеберлері мен жастардың да туындылары көрмеге ұсынылды. Экспозицияның жанры мен тақырыбы да әртүрлі. Көрмеде бейнелеушілердің адам жанын ғажайыпқа толтырып, философиялық ойларға жетелейтін еңбектер қойылған. Әртүрлі жанрдағы суреттердің ішінде натюрморт, портрет, пейзаж, картиналар бар. Көрмеде 34 автордың 80-ге тарта шығармасы қойылған. Теміртаулық Қуат Асқаровтың Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған еңбектері қазақ халқының дәстүр салтынан тұрмыс-тіршілігінен хабар беріп тұр. Сондай-ақ графика жанрында күрделі технология метафоралық гуашпен салынған Макеевтің шығармаларында ішкі сезімнің иірімдері суреттелген. Бұл жылғы көрмеде ерекшеліктер көп. Суретшілер де мүсіншілер де өздерін ең керемет деген туындыларын алып келген. Мен ойымша бұл көпшілікке ерекше ләззат сыйлайды. Шара аясында мүсіндік жұмыстар да бар. Чеченовтың ішкі мінез құлықтары анық көрінетін жануарлардың ағаштан ойылған бейнелері, Құрымбаевтың сәндік композициялары қала тарихымен ұштасып, көпшілікті еріксіз қызықтырады. Көрген жанды арбайтын зергерлік бұйымдар ертедегі және заманауи үлгіде жасалған. Суретшілер әрбір жыл сайын өздерінің жыл бойы өздерінің жинақтаған өздерінің туындыларын бізге жыл сайын осындай есептік көрме ретінде қойып отырады. Міне бұл бүгінгі есептік көрме. Жалпы облыс көрмемен облыс жұртшылығын біз осы көрмеге келуге шақырамыз. Шеберлердің қиялымен өңделген туындылар адам жанын сұлулыққа тәрбиелейді. Кәсіби мамандардың еңбектері көрме залының сәнін келтіруде. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды цирк алаңында мәскеуліктер өз өнерлерін көрсетуде. Судағы цирк королдік шоу бағдарламасы барысында түрлі акробаттар, сайқы мазақтар, жануарларды үйретушілер қалың қауымға ерекше көңіл күй сыйлады. Өнер көрсетілетін алан 150 тонна сумен, жарық және дыбыс құрылғыларымен жабдықталған. Бұл жолы цирк аренасы қалыптан өзгеше болды. Олай деуге негіз жоқ емес. Қарағандылық көрермендердің назарына әдеттегі алаң емес бассейн ұсынылды. Екі бөлімді бағдарламаның бірінші кезегінде әуе гимнастары шырқау биікте шыргөбелек айналса жонглерлер отпен ойнады. Судағы қолтырауын мен клоундардың әпенділік әрекеттері еріксіз езу тарттырды. Ал алып қолтырауын мен айқас қызыққа қызық қосты. Алғашқы бөлімнен ақ әсерге бөленген бүлдіршіндер ойларымен бөліскенше асықты. Маған қатты ұнады цирк бүгін. Ең қатты ұнағаны маған анау балуандар ағашты көтергені. Маған ұнады. Ол жақта әртүрлі клоундар маған әртүрлі болды. Қызықты болды маған. Маған суда жапырақтар бұл жүзіп жүрген ұнады. Неге? Өткені олар өте әдемі болды. Екінші бөлімнің шымылдығын ашқан мына акробаттар да қазір ешбір тіреусіз жерден 25-30 метр биіктікте өнер көрсетіп жатыр. Кезгелген оқыс қимыл олардың өміріне қауіпті. Дегенмен де жаттыққан әртістер жіңішке арқанда өздерін жерде жүргендей сезінуде. Судағы цирк қойылымындағы алып бассейнге 150 тонна су құйылған және мұндағы фонтан 7 метрге дейін көтеріледі. Жарық беру, дыбыс барлығы да заманауи техникамен жабдықталған. Бұл қойылым мен цирк ұжымының шығармашылық сапарда жүргендеріне де біршама уақыт болған. Мен бірінші бөлімде шимпанземен жұмыс істеймін. Ол мейрамханаға мейман ретінде келеді, ал мен күтушінің рөлін сомдаймын. Бұрынғыдан өзгеше цирк шоуында Ресейге танымал цирк әртістері мен 30-ға жуық аң жануарлар бар. Олардың арасында теңіз мысықтары, жыландар мен ара тотоқысы, мешіндер, қолтырауын, ұзын құйрықты қырғауылдар да өнер көрсетуде. Thank you.
жалт-жалт еткен отшашулар ойламаған жерден жасалынатын әртүрлі трюктер, су ішіндегі бишілердің қимылы, құстар мен жануарлар өнері көрерменді бейжай қалдырмайды. Ал бұл екі жігіттің өнері тіпті керемет. Әрқайсысы бірнеше келі болатын 5 метрлік ағашты шыр айналдырып жатқан Руслан мен Дмитрийдің дуэтті қойылымы көрермендердің пікірінше рекордтар кітабына енуі де мүмкін. Судағы цирк шоу бағдарламасы Қарағанды қаласының цирк ғимаратында 13 желтоқсанға дейін жалғаспақ. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.